gün alıp hepsini kim kalıp buraya? Mama ben болашақ кенжеме. Maması mı? Yenek mi? Иә. Şu mamalak diyorsun buna baba. Günler at. Kiyum жылап. Суың ба сүтінде бір демесінде. Мысалы, Нұрман Біржан. Біреудің әкесінің көз жасына қалып. Соларды қалған. Сен қалай айтасың? Досекем. Құлеке, сіз не дейсіз? Мәкен. Нұрекем. Қазір музыка қоям, отырған. Шәкеңнің қасына билеп келесің. Бәрі өз төлесесіне музыка ошақта. Нұрекеңе қалқын қол соғайық. Ереке, қарындасың той ғой. Я, ақшалай шығарайықшы, қызық болсын, я? Қатыннан алсын ғой. Ені ғыр, дірілдемеңдер. Саудагер батырды қолдар дірілдеп атыр. Қанша шығарбасыңдар? 50 мың. А? Өмір ақшасына көрмеген сатуын ақсы. Ол кісі ұстамайды. Мынау 20 мың теңгелік көгі. Мынау осындай болады, ұстап тұрыңыз бақа. Қай жақтың баласың? Қызылорда. Не? Қаздармын. Жаным. 20 мың қайда? Қаздарсың ба? Қайсысы? Шарға. Ойбай. Сені башы шаңыз жоқ мен саған айтайын. Мынау қандай еді? Музыкантсың ғой қандай еді? Сұлу қыз. Қандай еді? Дұрыс қой. Стоп, дауысыңыз. Қызға или ұлға? Құралайға. Қызға. Дауысыңыз? Құралайға. Күйеу бала. Ассалаумағалейкум. Демек қой, жалпы қазақтың жігіттері қыз баланы құрметтеген ғой. Сондықтан 50 мың теңгені 7 мың теңгесін берейік. Қарындас, сабыр түбі саралдың, сабырының бәлалдың. Кішкене ғана сабыр ету керек. Қанысыға қашып өзінің қалтасынан 30 мың қып, саған 80 мың қып беріп жатыр.